Sabahımızda başlayalımız. Sıtabı bugün. Bunun en kısa 35'inci hesap. Hesapta mukiyat oksak. Bizde 4 türlü 4 türlü temperatura belgin. Birevi. Birincisi tangertengi. İkincisi tüstegi. Üçüncisi keşke. Törtüncisi tündegi. Bizde tüskisi belgisiz degen. Tüskisi belgisiz de basak. Tangerten tüstegi temperaturağa karaganda 3 gradus tömen deydi, yani x minus 3 eken. Al keşke 1 gradus tömen deydi, x minus 1. 1 boğanda kimden tömen? Osu tüstegi karaganda tömen. Al tünde temperaturası 4 gradus tömen, x minus 4. Men budan aldığımda videoda körsetkem, x minus 3 kosu x kosu x minus 1 kosu x minus 4 bölümüz 4'ke teng. Ortaşası aritmetikalık ortası mevzide minus 6 yemiz prosto 6 olu kürük minus 6 yemiz kadınca 6 olu kürük minus sıkışanı minus 6 deyip kateres kettim eğer minus 6 deyip şasındır meyli o da dursa bu ne jelde cevabı her türlü çıkma mükün minus 6 deysen basakşı 6 deysen basakşı Енді осы кезде 6 мен біріншіні алымын бәрін ықшамдаймыз. X-тар 1, 2, 3, 4, 4, 4x. 3-тен 1-да жетсек 4. То есть минус 3-ке минус 1-да. Минус 3-тен 1-да жетсек минус 4. Мұна минус 4 екеу қосылып минус 8 болады. Тең 6-ға 4-ті көбейтеміз. 24 болады. 4x-тен 8 жердегі 8 мына жаққа қосылып өтеді. 24 қосылған x. Сосын, осы жерден, жоқ, 8, 24 қосылған 8 бөледі, x емес. Кешірім сұраймын. 24 ке 8-ді қоссақ 32. Мына жерде 4x. X та үшін 32-ні бөлеміз 4-ке. X-іміз сонда бізде 8 шығады. Сонда бірінші күні Өзгеру құлашын табың дейтін қайтадан жазсақ, бірінші x минус 3-мізді тапсақ. Бірінші x минус 3 керек бізге. Тең 8 минус 3 тең 5. Екінші x керек, ол 8. Үшінші x минус 1 керек, ол 8-ден 1-ді жетсақ 7. Төртінші x минус 4 керек, ол 8-ден адатымыз 4-ді тең 4. Бізде сонда ең үлкені 8. Бірінші сұраққа жауап беру үшін. Бірінші сұрақта бізде сұраған өзгеру құлашын деген ең үлкені 8. Азайтамыз 4-ті ең кішісін. Жауабы 4 болды. Құлашы болды. Екінші. Медианасын тап деген. Медианасын қатадан жасақ ең кішісі 4. Одан кейінгісін 5. Одан кейінгісін 7. Одан кейінгісін 8 десек. Ортасындағы екеуін қосып 2-ге бөлесіңдер деген. Қосып 2-ке бөлсек 12, 12-ні 2-ке бөлсек 6, сонда медианасы 6 болып есептеледі. Бұл бізде 1235. 1236. Есепті мұқият оқимыз бірінші. Жоқ оқып дайындалған болсаңдар, алдыңғы видеода мен түсіндіргем қалай шығару керек екен. Бұлай 4 түрлі деп алайықшы, біреуі көйлек болсын. Біреуі бірінші көйлек болсын. Екіншісі пальто болсын. Үшіншісі біріншісі костюм екен. Біріншісі костюм десек қаса деп қойық. Екіншісі пальто. Үшіншісі көйлек қала деп қойық. Одан кейінгісі жейде жей деп қойық. Енді костюм 120 келген. Пальто да 120 келген. Көйлекте 120 келген, жейде де 120 келген. Енді осылай келген барлығы. Сосын сатыла бастаған. Мына келді. Неге келді деп қояйық. Енді сатыла бастаған 120-ның, мысалы 120 костюмнің 5-тен 3 сатылған, 120-ның көбейтеміз 5-тен 3-ке. Сол кезде 120-ны 5-тен 3-ке көбейтсек. 120-ні бірінші 3-ке көбейтеміз. Сосын бөлеміз 5-ке.
72 болот. 72 көйлөк калган, 72 көйлөк сатып жүргөн. Экинчи 120'nin 0.75'ini сатып жүргөн. 120'ni көбөйтөмүз 0.75'ке. 90 сатып жүргөн экинчисинде. Үчүнчүсүндө 2/1'ini сатып жүргөн. 120'ni көбөйтөмүз 2/1'ге 60'ını сатып жүргөн үчүнчүсүндө 4-үнчүсүндө 3/1'ini 120'ni көбөйтөмүз 3/1'ге 40 сатып жүргөн. Мына сатып жүргөндөр. Энди сурап атыр. Сатып алуучулар үчүн кийимдин кай түрү мода болду дейт. Сатып алуучулар кимди эң көп алып атыр? 90'da болуп атыр мода. 90 мода болуп атыр бул бизде пальто эт. Пальто мода болупту да. 1237. Ну, 237-де эсепти мыкыят окусак, 4 саатта даярдалган теттердин саны кечеде берилген дейт. Ал өсүп кесени сызамыз деген мен. Ал өсүп кесени сызамыз деген. Так, сүйтөмүз да аны. Белгилүү бир нерседен бөлөмүз. Арагаштан. Главный 4-кө бөлсөк болду. Ровно 4-кө бөлдүк. Birinci saatinin, ikinci saat, üçüncü saat, dördüncü saat. Birinci saatte 120 dayındağın. 120. İkinci saatte 10%'a kem boldu, yani 90%'a dayındağın. 120'ni köbeytemiz 90'a. Bölümümüz 100'ge. Sonda, mına men 0 kıskarat, mına men 0 kıskarat, 12'ni köbeytemiz 96'a bol besteledi. 1000 Жо 12-ні көбейтеміз 9-ға. 108. Екінші сағатта 108 дайындап, шеңбер 3-ші сағатта даярлаған теттердің саны 2-ші сағатта даярлаған теттердің 98, яғни 108-дің мына 2-шінің осының 98-іне дейді. Бұрында мен алғы сабақта түсіндіргім. 108 мен 9 қысқарады. Мына жерде 12 қалады. 12-ні көбейтсек 8-ге 96 болады. Енді 4-үшісінде дейді, 4 тетік артық даярлады дейді. 4 тетік айналықты 96, қосылған 4-тен 100. Мына сонда 1-ші сұрақтың жауабы 108. Мына 2-ші сұрақтың жауабы 96, мына 3-ші сұрақтың жауабы. Мынаны сонда мен сәл ұзын қылып сөз жіберіппін де. Енді шеңбер. Неге жазайықшы? Это аспайч. Ну, первый сурак. На екінші сұрақтың жауабы. На үшінші сұрақтың жауабы. Енді төртінші сұраққа жауап айтып отыр. Медианасын табу керек па? Медианасын табу керек. Бірінші жазамыз, ең кішісінен бастап 96 100 108 120 деп жазамыз. Жұп болып қалды. Жұп болса, ортасында екеуін алып 2-ге бөлеміз. 208-ді 2-ге бөлсек 104 болады. Бізде 4-ші сұрақтың жауабы 104 болды. Артымен көріп жүрейік. 104 бөлшекті расходит па артында 1237. 1238. 1238-ді берілген бұдан алдыңғы видеода мен түсіндірген болатын.
түшүндүргөн болардым. Бул жерде айткам x y z тең 1008 дегем. Бизде x'ке бөлсөк y'ке 5'ти 9'ға бөлгенде дегем. Мына жерде өнімге қатынасы дейді. Бірінші учаскенің екінші өнім учаскеден алған өнімге қатынасы 5 бөлінген 9 дейді. Осы жерден y'ді табатын болсақ, осы жерден бірінші y бөлінген x'ді табатын болсақ, 9 бөлінген 5 болып жатыр. Осы жерден y'ді табатын болсақ, x мына жаққа көбейтіп кетеді, 9x бөлінген 5 болады. Мына y-ді таптық. Сосын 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 айтады. Ал 3-ші учаскеден алынған өнім 1-ші учаскеден алынған өнімнен 40%-ға артық, яғни 140%-ын табамыз. 3-ші z болса, 1-сінің 140%-ы, яғни 140 көбейілген 1-сі бөлінген 100. Сонда 1,14 x-ке бөлінеді. Сосын мына жерге x-тің орнына x-ті қоямыз. y-тің орнына 9 x бөлінген 5-ті қоямыз. z-тің орнына 1,14 x-ті қоямыз деп айтқам мен. Тең 1008 деп. 9-ды 5-ке бөлсек 1,18, x қосылған 1,18 қосылған 1,14 x тең 1008. Үшеуін қосамыз, мынаның алдында 1 бар десек, 2,18, 3,18, 4,12 x тең 1008. Бұл жерден x-ті табу үшін 1008-ді бөлеміз 4,12-ге. X тең 1008-ді бөлеміз 4,12-ге 240 шығады. Бұл бізде мынау бірінші учаскеден екінші учаскені табу үшін осы y-ді табу керек. Y-іміз бізде 9x бөлінген 5, яғни 9 көбейілген 240 бөлінген 5. 9-ды көбейтсек 240-қа, оны бөлсек 5-ке 438 шығады. Сосын мына жерден z-ті тауып қоялық. Мен дәптерге дәл мен сияқты көшір деп айтпаймын. Дәптерде мен бірінші қайсысын айттым соларды жазып, сосын астына жазыңдар, мен просто өзім парағымды экономды болдым да. Сендер экономдамай ақ қоясыңдар деп ойлаймын. 1,14-ті көбейтеміз x 240-қа. 240-қа көбейтсек 1,14-ті 336 шығады. Яғни біз бірінші сұраққа жауап бердік. Біреуі 240, біреуі 432, біреуі 336. Әрқайсысынан қаншасын сұраған. Енді медианасы неше центнер деген, біз бірінші сұраққа жауап бердік. Екінші сұраққа медианасы неше центнер дейді, және ол қай учаскеден алынған дейді. Бірінші жазсақ ретімен, бізде біреуі ең азы 240 еді, сосын 336 еді. Ең азы 240 еді, одан кейін 336 еді, одан кейін барып қателеспесем 432 еді. 432. Осы өзі 90 екен, 90 болса ортасында ақсы, мынау медиана болады. Медиана 336. Бұл алынған еді z, яғни үшінші учаскеден алынған еді, үшінші учаске. Енді 1239, мен бұны түсіндірмегім. Өйткені бұл 5-ші кластан бастап келіп жатқан есеп, және көкпен берілген қайталау есеп. Қайталау есептің қалай екенін түсінудің керегі жоқ. Берілген жазсақ 3,12 қосылған. Берілген көшіріп жаздық. Есепті шығару үшін тиімдісі немесе жай бөлшекке, немесе ондық бөлшекке айналдыру керек. Мысалы қараймыз, 5-тен 1 ондық бөлшекке айналады. Мынау 3,18 жоқ, 2,16-тан 1, 2,16-тан 1, 2,7-тен 2 дегендер ондық бөлшекке айналмайды. Сол үшін керісінше ондық бөлшектің бәрін жай бөлшекке айналдырамыз. Мына жерде 3,12 деген сөз кәдімгі
3 bütün ondan 2 degen söz. Bunu kıskartsak 3 bütün 5'ten 1 bu. Şimdi yürüzüm 3 bütün 5'ten 1 de. Kozulgan 2 bütün 2 bütün 7'ten 2'ni boz bezik kenarları salmız. Ötkene köbütü üçün gelişikte. 7'ye 2'ni köbütemiz 14, 14'ye 2'ni kosamız. 16. Köbütülgen ondan 7'den 3'ü çaybülcek aynalırdık. 10'lık bölcekti. Necede 10'dan 6, 0 bütün 16 degen söz, mene 10'dan 6 degen söz. 2 kıskarat 2'ye bölsek 5'ten 3 bol. Bunu neye yazamız 5'ten 3 deyip. Azaytılgan 3'ten 1. Bu olsun değil mi? Tiyen. Azaytılgan 3 bütün 10'dan 8 mene. 3 bütün 10'dan 8 bol yazılatın o. Енді 10 мен 8 2-ге қысқартсақ 3.5-тен 4 болады. Сонда мына жерге 3.5-тен 4 түрдіміз. Азайтылған 2.6-тан 1 бөлінген 1.14 деген мына жерге жазсақ 1.14 деген қысқартсақ 1.5-тен 2 болады. Мына осында 1.5-тен 2 5.15-тен 8 Adaylığın 3.5'ten 1. Bölümden 4.8'den 3. Jazdık. Tak, esep çağırıp jalgastırımız. Birge teng dep. Jaksasın koyamadın, tek jaksan. 3.5'ten 1'nin gözünü yazalımız. 7 men 7 kıskarat. 16 men 12 de 2 kıskarat. Nezir 5 bolat. Nezir 8 bolat. Sonda 8 bölünen 5 bolat nezir. Kosu 8 bölünen 5. Nezir de 5 ve 3'ün ortak bölümü 5'ten 3 azaltılan 3'ten 1 desek 5 ve 3'ün ortak bölümü 15 oldu. 15'te 5'e bölsek 3, 15 3'e bölsek 5, 3'e de 3'ün 9, 9'dan 5'e ayırsak 4 oldu. Nece sonunda 15'ten 4 oldu. Azaltılan. Yeni ayken azaltılamız. 3 bütün 5'ten 4 ben. Azaytamız 2.6'dan 1'de. 6.5'nin ortak bölümü 30. 3'ten 2'nin ayetsek 1. 30'da 5'e bölsek 6. 30'da 6'a bölsek 5. 6'da 4'ün 24, 24'ten 5'de ayetsek 19. 1.30'dan 19. 1.30'dan 19. Bölüyemiz. 5'de burç bölsek yanıtımız 5'e bölsek ödemiz 5. Oğan 2'ni kosamız. 7'im nejir. 5 5'ten 3 ayırdığımız 2 oldu. 15 ve 5'nin ortak bölümü 15. 15'ten 5'e bölsek yazmayız onu. 15'ten 5'e bölsek 3. Nerede 3 oldu sonunda? Nerede 3 olsa? 8'den 3 ayırsak 5 oldu. Nerede bölü deyimizden ana burs bezik kenarı 8 mi? 32. 37'ye 3'e kutsak 35 bölünen 8 ten. Şimdi ne zirte? 5'e de 3'e 15. 15'e bete kutsak 16. 5'ten 16 bot. 5'ten 16. Kutsu 5'ten 8. 15'ten 4. Az ayıtılgın. 30'dan 30'a 1'de kutsak 30. 19 kutsak 49. На бөлү көбөйтүп айналат да 7 астына 5 үстүнө кетет. На 15 пен 5 кыскарат биринчи. Мына жер 3 болот, мына жер 1 болот. 2 бүтүн 3'ten 1 болот. Мына жер бөлү 35'ten 8. Тең. Энди 16'га 8'ди кошсок эркин ортак бөлүм эмес го. 16'га 8'ди кошсок 24 бөлүнгөн 15 болот. Onu bölüdüğümüzde ana 15'ten 4'te bir yazamız.
азайтылган. Мына 5 пен 6 мен жер 6 болот, мына мен 0 7 болот. 7 бөлүнгөн 6 бөлү, мына жер бөлү 3 жерде 2 6 6 га бөлүп койсок 7. 7 бөлүнгөн 3 болот. Мына бөлүүдү көбөйтүп берсек болот уже 35 тен 8 тең. Мына 24 пен 15-ти экөөнү 3 кыскартсак болот. Сонда 24 3 кыскартсак 8 болот, 15 3 кыскартсак 5 болот. Мына 15 пен 4-ти кери айналдырып көбөйтүп койсок болот. Мына 15 мына жер 4 болот. Мына 5 пен 15 кыскарат мына жер 3 болот. Сонда бекке кыскартпыз го. Азайтылган. Мына 7 бөлүнгөн 6 көбөйтүү 7-тен 3 экөө орундарды кыскарат. Булай булай кыскарат. Мына экөө кыскарат, мына жерде 2 болот. Такшаны жабып мына жерде көбөйтүү, мына жерде көбөйтүп жаза керекпиз. Жакшы не сылтын асырга мен асыр жүрдүм. Так 35-тен 8 тең. Мына жерде 8 жерде 3 24. Жок 8 мен 4 кыскарат еще. Мен бир кате табып алдым. Мына жерде 16 мен 8ди кошкан кезде 24 болгон эле мейли. Бирок экөөнүн ортак бөлүмүн мына жерге мен 15 деп жазып койдум. Негизинде 5 го экөөнүн ортак бөлүмү. Мына уже 15-тен 4. Сонда мына жер 24 болот. 24 пен 4ти кыскартсак, мына жерде 6 болот. 6 жердеги 3үм, сонда мына жер 18 болот. 18ге 2ни көбөйтсек 36, 36дан 1ди айтсак 35. 35 бөлүнгөн 2 көбөйтүлгөн 35тен 8 болот. 35 пен 35 кыскарат, 8ди 2 бөлсөк 4 болот. Сонда как раз биздин мен жооп менен дурус жооп чыгат. Бул такырып бүттү. Энди сатылдын баарын чыгардык. Энди биз мындан кийинки видеодо келеси сабагыбызды баштайтын болабыз. Энди сиздерге тапшырма. Осы биз 8-ди 2-чи параграфты бүткөн бүттү. Эсептердин баарын чыгардык. Энди артка кайтып осы 8-ди 2-чи параграфтын белгилерин окуп көрөйүк. Биринчи әлі есеп шығармай жатқан кезде оқыған бір басқа, есептің бәрін шығарып жүр, бір нәрсе үйренген соң белгілен түсіндіру теориясын оқыған бір басқа. Ол кезде үжім иығы басқаша қонады. Сол үшін мына түсіндіру теориясын қайтадан тағы да бір рет оқыңдар үйде.